Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы өзара шығару және синхронизация. Процесс ұғымы. Жұмыс істейтін бағдарламалар есептеуіш машиналардың ресурстарын тұтынушылар болып табылады. Әрине, операциялық жүйе функциясына есептеуіш машина ресурстарын басқару кіріктендіктен ол қандай да бір түрде олардың тұтынушыларын бақылауды жүзеге асыруы тиіс. Операциялық жүйе тұрғысынан ресурстарды тұтынудың және бөлудің негізгі бірлігі процесс болып табылады. Жалпы жағдайда процесті есептеуіш машина шеңберінде орындалатын және белгілі бір ресурстар жиынтығына қол жеткізуге қандай да бір құқықтарға ие деректер мен нұсқаулықтар жиынтығы ретінде айқындауға болады. Іс жүзінде процесс және оны орындау кезіндегі бағдарлама оның барлығымен бірге деректер мен оған бөлінген ресурстар айналысады. Қазіргі заманғы есептеуіш машинаның көпшілігінде мультипрограммалау режимі қолданылады. Онда есептеуіш машинада уақыттың әрбір сәтінде бірнеше процестер болуы мүмкін. Осылайша мультипрограммалау режимінде процестерді басқару міндетті операциялық жүйенің негізгі функцияларының бірне айналады және келесілерді қамтиды. Процестердің өмірлік циклын қамтамасыз ету, онда жұмыс істейтін процестер арасында есептеуіш машина ресурстарын бөлу, процестерді синхрондау, процессор аралық өзара іс-қимылды ұйымдастыру. Параллель процестерді синхрондау. Бір процессорлық жүйелер псевдопарализм деп аталады. Уақыттың әр сәтінде процессор бір нақты тапсырманы өңдеумен айналысады. Бір тапсырманы орындаудан екіншісіне үнемі ауысудың арқасында бірнеше тапсырманы параллель орындау елесі пайда болады. Мультипроцессорлық жүйелерде әр нақты процессорды тиімді пайдалану мәселесі процестер арасында ауысу арқылы да шешіледі. Бірақ мұнда жалған параллелизм қатар әртүрлі процестер бір уақытта әртүрлі процессорларда орындалған кезде нақты параллелизм орын алады. Орындалуы кем дегенде ішінара уақытқа сәйкес келетін процестер параллель деп аталады. Олар тәуелсіз және өзара әрекеттесе алады. Тәуелсіз процестер ресурстардың тәуелсіз жиынтығын қолданатын процестер. Мұндай процестің нәтижесінде басқа тәуелсіз процестің жұмысы әсер етпеуі керек. Керісінше, өзара әрекеттесетін процестер ресурстарды бөліседі және бір процесті орындау нәтижеге әсер етуі мүмкін. Процестер кейбір қатынастармен байланысты болуы және бір-бірінен байланысты болмауы мүмкін. Сонымен қатар процестер әртүрлі желілік түйіндерде орындала алады. Бұл жағдайлар олардың өзара әрекеттесу жолына әсер етеді. Атап айтқанда ресурстарды бөлісу, ақпарат алмасу, кейбір оқиғалардың басталуы туралы бір-біріне хабарлау және оларды анықтау мүмкіндігі бір процестің екіншісінің орындалуына әсер ету мүмкіндігін береді. Осылайша екі маңызды мәселені шеше білу керек. Оның міндеттері: бірінші, процестер арасында ресурстарды бөлу. Екінші, белгілі бір процеске бөлінген ресурстарды басқа процестердің бақылауынсыз қол жетімділігінен қорғауды ұйымдастыру. Ресурстарды бөлу тұрғысынан мультипрограммалаудың маңызды талаптары. Процестерді орындау нәтижесі процестер арасында орындалауды ауыстыру тәртібіне, яғни осы процестің орындалу жылдамдығының басқа процестердің орындалу жылдамдығы қатынасына байланысты болмауы керек. Егер бағдарлама көптеген процестер немесе жіптер түрінде жүзеге асырылса, онда бұл процестер екі негізгі жолмен өзара әрекеттесе алады. Хабарларды жіберу арқылы, жадты бөлу арқылы, ортақ жад арқылы өзара әрекеттесу кезінде процестер олардың орындалуын синхрондау керек. Синхрондаудың екі түрі бар: сыни аралықтарда өзара шығару және процестерді үйлестіру. Сыни бөлімдер, детерминизм, жарыс шарттары айтуға болады. Бір қарағанда сыни ресурстарға қол жеткізуде синхрондау мәселесін шешетін қарапайым тұжырым. Егер процестердің ауысуы орындалатын процесс бөлінген ресурстармен жұмыс істей бастаған кезде орын алса, бөлінетін ресурстармен дұрыс жұмыс істемеу орын алады, яғни оның сыни бөлімі. Бұған
жол бермеу үшін процесс критикалық бөлімге кіргеннен кейін барлық үлестерге тыйым салуы керек, және олардан шыққанға дейін оларға рұқсат беруі керек. Егер үзілістерге тыйым салынса, онда процестерді ауыстыру мүмкін емес. Өйткені басқаруды жоспарлаушыға беру тек үзілістерді қолдану арқылы жүзеге асырылуы мүмкін. Мысалы, айырбастауға тапсырыс беру кезінде орындалуы мүмкін. Осылайша үзілістерге тыйым салу кепілдігін береді. Үзілістерге жол берілмейінше басқа ешқандай процесс ортақ ресурсқа жүгінбейді. Алайда бұл тәсілдің бірқатар кемшіліктері бар. Процестерді оңтайлы жүктеу үшін процестерді ауыстыру мүмкіндігін шектеуге байланысты жүйенің жалпы өнімділігін төмендету. Үзілістерге тыйым салған процесс өзінің сыни бөлімінде тоқтамайтынына кепілдік жоқ. Осылайша жүйені толығымен жұмыс істемейтін күйге келтіреді. Параллель процестерді синхрондау. Бірінші, синхронизацияны тағайындау. Екінші, синхронизацияның типтік есебі. Оған бірін-бірі жоққа шығару есебі, өндіруші тұтынушы есебі, оқырмандар жазушылар есебі, ресурстарды айналмалы тарату есебі. Үшінші, синхронизация механизмі. Оған өзара ерекше жағдайды аппараттық жүзеге асыру, өзара ерекше жағдайды бағдарламалық қамтамасыз ету. Процестерді синхронизациялауға тағайындау. Процестердің дамуында процестер арасындағы қатынасты уақытылы ретке келтіру, басымдылық күйі, приоритеттік уақытылы орындалу күйі, өзара ерекше жағдай күйі орналады. Процесс аралық өзара әрекеттесу олардың арасында ақпаратты жеткізуі байқалады. Өндіруші, тұтынушы, оқырмандар, жазушылар қатынасы орналады. Петерсон алгоритмі. Өзара алып тастауды ұйымдастыру мәселесін шешудің тағы бір тәсілі бұл процестерге өз жұмысын бағдарламалық түрде синхрондауға мүмкіндік беретін әртүрлі алгоритмдерді ойлап табу. Алғашқы бағдарламалық шешімдердің бірі Петерсон алгоритмі. Петерсон алгоритмінің екі процестер жағдайы үшін төмендегідей сурет ұсынылған. Яғни алгоритмі көрсетілген. Петерсон алгоритмі. Процестердің әрқайсы флаг массивінің барлық элементтерін көреді, бірақ тек өзінің элементін өзгертеді. Торын айнымалысы процестердің оған кіргісі келген кезде сыни секцияның өту тәртібін белгілейді. Процестердің әрқайсы ең алдымен басқа процестің пайдасына кезек туын орнататындығына байланысты процестердің бірімен ресурстарды монополиялау және екіншісін мәңгі бұғаттау жағдайы алынып тасталады. Суретте көріп отқандарыңыздай декер алгоритмінің мысалы келтірілген. Декстер семафорлары 1965 жылы өңделген. Семафор теріс емес бүтін айнымалы, оны тек екі функция арқылы өзгертуге және тексеруге болады. Бірінші P функция сұраныс семафоры, екінші V функция босату семафоры. Екілік семафорлар жалпы санау ерекше жағдай ретінде сыни аралықтарды өзара шығару және өндіруші тұтынушы міндетін үйлестіру үшін семафорларды пайдалану. Өндіруші тұтынушы міндеті жеткізуші тұтынушы шектеулі буфер мәселесі қарастырылады. Суретте көріп отқандарыңыздай мысал келтірілген алгоритмдерге. Дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.